Черкестан сөйлейміз, күн яқшы болсын, бағалы радио тыңдаушылар. Эфирде Республикалық радиодың Ноғай бөлігі. Баслаймыз біздің замандастарымыз деп аталған радио беруімізді. Бүгін бізде қонақта Қарашай Шеркеш Республикасының атқазанған артисті, санитарлардың кандидаты Айна Черкесова. Қош келдің, Айна. Бүгін біздің хабарласуымыз сенің ілімі әрекетің ақында. Міне, мен алдымда кітап Ашим Сикалиев ентіқті түзген Ноғай халқы ерлары деген кітап. Сосы кітап біздің ілімде деп айтпау ойлақ сөйлегінде бірінші кітаптардың бірісі болады, мұнда топлама болып Ноғайдың түрлі жанр ерлары кіргендер. А бүгінгі күнде сенің күшіңде, сенің құлығында сонымен байланысты, сен іздеу тергеу затларды, Ноғай ерлары, әдет ерлары болсын, батыр ерлары болсын, Ноғайдың түрлі жанрларын іздейсің, тергейсің дегендей. Ем сұрағым келеді ағаны, ертелек біздің телеқараушылар сені таныдылар, кішкелей сен ерлайсың сахнада, сен саниятпен байланыстысың. Айна, не заттан басланғанды бүгінгі күнде сен сенің дережелеріңде икон, құлықларыңда икон, біргесек ісілерді жүргізесің. А сосы тартылу, үлмегі тартылу, саниятқа тартылу не заттан басланғанды? Ноғай бұрынғы ерларды язба керек екен, енді Мамедеке заманда айтатан еді, біздің басшымыз Расул Мусаевич Сейітов ятқан жерінет болсын. О заманда кішке болған шыма еспермейді әнек. Тек міне ансамбльді ерлаған ерлар, әдет ерлар бізге ярайтан еді. Наурыз байрамға бағысланған ер бар еді онда, тақта құршақ, емсон де басқалар. Заман озғандан соң икон болып басқа қала барған заманда білмейтін адамдар асатан еді. Ноғайлар кімді, онса ниеті қайда, композиторларыңыз барым деп сұраған заманда өзіңе де сұрау беріп басылайсың. Библиотекаларға барып, іздейсің мақалалар, нелер. Сөзімді мен аңладым, біздің бұрынғы ерлардың ақынан тепір әлім язатан, саният яғынан. Сон үшін мен өзім басында ондай мұрадым еді, ілімі құлық язбаға, әлім болмаға. Мен ойланған едім, мен сөйлеу қайдай ерлар бар, атайлардан, абайлардан назымында язып қалма деп, сондай мұрадым бар еді басында. Озатты жазып, жинап басладым, 2008 жылдан алып басладым біздің ауылдағы яшаушылардан, икон халқы ауылдан бірінші ерші деп айтпа ойлақ Байсова Түркменова келді хан, мен одан 2 ер жазған едім, 5 ерін күтір озатты сонадан басланды. Сол бірінші атайларды, абайларды ақынан Расул Мусаевич айтқан еді, наға барыңыз, анаға да барыңыз. О, атай надиерлар біледі, абай надиерлар біледі деп сөйтіп аңлатқан еді. Сонадан күтір озатта басланды, консерваторияда, Ростовта оқыған заманда, өзім оқытушыларым білген заманда, мен сөз атпан қызықсына танымды, яза атағанымды. Олар ма айттылар, сен ілімі құлық, сен айтатан затлар бек қызықлы, олар бір ару ілімі құлық табылмағы ойлайды. Сен сон үшін аспирантураға, яде басында мен сол магистратура құтылдым, құлығым яздым. Он сон аспирантурада оқып, еған затларымды сонда ойланып, тергеп, сол өліме құлығы етіп шығардым. Айна, 2018 жылда, яңылыс байтан болсам, сенің диссертацияң соңына келді, дені сен яқладың, санитарлардың кандидаты деген атты яқладың. Әлбетте икон құлық озғарғасын, біргесек міне 8-ші жылдан 18-ші жылға шейін 10 жылдың бойында ілімі, зілеу, тергеу құлықлар, ол әлбетте бірінші шеретте елгезерлік экспедициялар, құлықлар Қараша Шеркеш Республикасына, Дағыстанда болсын, Ставрополь крайында болсын, Аштарханда болсын, Күміде болсын, Ноғайлар яшайтаған регионларда, Россияда яшайтаған регионларда сен ерлар язып басладым. Әлбетте оның тамамы болып көп ерлерде сен 400-ден артық Ноға ерлар язғасын. Олардың қайдан біргесегі бала ерлар, адет ерлар бар ішінде, дестандар бар дегенде, қалай берілді де соқылықсаға бар ерде яшайтан регионлардағы ерлар зат ұсайтан енді оларда, қайдай басқалықлары бар еді бұл ерлардың, қалай озды соқылық, міне ейнау құлығы. Ноғайларда міне қонақ сүйер, қонақты сыйлау әдеті болған үшін міне инамаға, ауылларман ізлемеге, таппаға қиын туды деп мен санаймын. Не десе, бір
үйдөндө бос болман чыкка жокпун, бос болман деп аңлайсыз атты айтат анында. Кайтип кенде, я кызым, мен жарышу туман, я ярау туман зат берейин десе де, я де сарын, я де шын бир билгенин айтат анеди. Сонун үчүн мен кыйын деп айтпас эм. Эм ырлаган үчүн, неткен үчүн танысылар бар эди. Түрлүү мине орусча айтканда общественный организацияларына демилерди жардам этеди. Өзүсү ыршылар, клубда кулук этет анар, китапканада кулук этет анар демилер, танысылар, насипке мине түрлүү жерлерде кардашлар да бар, Караногайда да, Астраханда да, солар да кошулуп жардам эттилер. Элбетте ар бир жерде өзүнүн баскалыгы бар деп айтпага болот. Тек баскалыгын акынан айтпай, мен со бизди бир рет этан затын акынан айткым келеди. Сол мен илимий кулукта да, диссертацияда да система жанров о бас мурады эди жазуудун, со илимий кулуктун. Сонда биз аңладык научный руководитель мен биздин бас жанрыбыз батыр ер экен, батыр ерлер экен. Эми мен айтагым, мына күтүрө жерде жазган ногойларда со батыр ерлер усайды. Биз аңлайбыз, ар бир адемде, ар бир ерауда, ар бир ауылда да өзүнүн затлары бар, кайтып айтайын, адеттери бар. Тек онун аңы, онун орусча айтканда сюжети, неси күтүрө жерден ойларда бир. Неге десе, батыр ерлерде Ногайдын тарихы жазылган. Ол мен аңлап балаларга сол Ногай тарихын акынан китап дей деп айтпаг болок, тек ауызлама жактан айтылады. Сол ясиконлер ясиокага айтып Ногайлардын тарихын билдиредилер балаларга, ясиокага. Сонун үчүн сол эңде биздин бас жанрыбыз деп айтпаг болок. Ондан башка болуп биздин Ногай шайырлардын ырлары, олар да усайлар, көтөр жерлерде да усайлар. Онсон түрлүү китаптарда башкача да жазылмагы болот. Сүйүмдүк ырлар деп айтылат, дестандар, ашыктык дестандар деген зат да бар. Ошо айтканда термин. Вот олар да усайды. Биздин ода ошо айтайын, лирический жанрлар раз башка. Неге десе, мине кыска ырлар, олар жеңил. Оларды түзбеге де жеңил. О сөз саатлы сиз мага бир зат айтсаңыз, мен сизге жооп берип сонун зайтпей болоппан. Шығарма болаппан ашы о, мен тауып айтасың сен. Созат біраз басқа ашы. Астрахандағылар басқа, Қобанда біраз басқа аңылар, Қараноғайда басқа аңылар, Қараноғайда сөйлеуде екі түрлі, яде үш жанрда бар деп айтпа болаппыз. Онда сарымлар да бар, шың деген зат та бар, бейітлер де бар еді. Тек әліге дейін мен оны ете язға еппан. О, адамдардың есінде бар, ам деп ерланмайды. Сонун сол лирический жанр раз басқа, эм инструментальный музыкада саниятыбыз түрлүсү бар. Бийлер түрлү. Тек мине өзөгү Ногайдын фольклору бир. Сол затка биз карасак, биз кошулмага керекпиз, бир-бирибизге тартылмага керек. Сол алемет Ногайдын бай маданиятын саклоо муратта көп болмай, ондай көп заманда кеткен жок, эки үлкөн медиа проектлер азырледиңиз, аны жашоого эндирдиңиз. Солор акында айтсаң экен, сол бесик ырлар акында, сосу сиз бирге кошулсуп, жылысып, кар чегип чыгарган фильм акында. Ногай ырларын излеуү тамам болуп, документалдык фильм чыкты, Камбак. Биз аны Ислам Сатыровпан бирге жаздык. Кобан ногойларда, Каңгылы аулунда, Кара ногойда, эм Аштархан ногойларда, Карагашларда. Айтягым, ол фильмде адем тууганнан алып, топурак болууга дейин кайда ырлар менен онун жашоо бирге барады. Сол ырларды биз жазган эдик, түрлүү-түрлүү жерлерде. Той бесик адеттери, бесик ырларды жаздык Кубанда, ой фильмдин башында эди. Ортасы деп айтпа болаппыз, тойду көрүштүк Каңгылыда, неге десе Каңгылыда көп адеттер калган, сакланган деп айтпа болаппыз. Яса келген кайда ярасык болады, от па немен яслар ырлап сөйтүп акеледилер үйгө ясты. Сербет суман анай чыгады, бир тилектер, алгыслар айтады. Сол затларды жаздык Каңгылыда, ондон соң башка азатлар жанрларды жаздык Караногайда, Аштарханда.
Қаранығайда да, міне бізім белгілі сөйлеу заманда топырақ болған, ятқан ерлерген ет босын, бізім ақынымыз Альби Романовта, соны язған едік, Ахмат Күлниязовта бар еді, онда о ерте қалған. Со, міне, бізім бұрынғы ерларды ерлаған еділер. Аштархан ноғайларда қысқа ерларымызды, ем сол ерде ойнайтан биулерді язған едік. Өзлерін қоғызыман, сөзлерімен, несімен сөйіп келістіріп, кинода шығардық. Ем, интервью проекттің ол бесік ерлар, ол приложение, мүне сөйлегі заманда солыма қызықсынған демдер барысында құланын ауыра қорсату. Афе, бесік ерларда керек проекттеп мен ойланған емне, десе біз көреміз өкінішке тек балалар тұл, иконлерде, орша қарыстырып сөйлейдер. Сөйлейміз деп тәйтпа ойлапыз айшы. Соң үшін өзімші ойланға демен, ондай проект болса, аналар, көбісінші аналар тұратты баламан. Олардың яде альбом яқтан, мәне CD диск болып, яде мобильный приложение орша айтқанда болса, олардың мәне қолында, мені сөсәтлей балады, ұйқылатяқ болым, еді қайым бір арғыр сөз айтқысы келсе, нетсе, соңынан сөздерінде қарап нетіп, еріпті, еді ұйқылатяқ болса, өзінің ана тілінде бескерт салып балады, ұйқылатар деп, соңды ұйымыратпан етілген еді. Тек мен бір затты айтсам екен, мен де ойланамын, басқа ерді, мені ерді салып, балан айыл на ердағы тілді үйренер деп озатқа сенмей ярамайды. Не десе, о тілді сөйлемеге керек. О тілді сөйлемесен, сен о тілді біліп, біл алақ тұсын. Соң үшін, мен телеқараушыларға зайтын бар еді, тілегім бар еді. Аналар көтерзатта әзір болған үшін, сол саула ерді, сол он ерді үйренмесеңізде, сол ердің бір куплетін, ек куплетін өзіңіз үйреніп, өзіңіздің дауазыңыз ван, баланыз сіздің дауазыңызға үйренген дейдіп, со ятынан бір ек куплет осын өзіңіз дауазыңыз ван, ерласаңыз, беге күмпайда болайды деп мен ойланамын. Айна, сау ол бұн келгеніңге, бек разы мансаға, бұн сосында әлемет қабарға айтқаныңға, сеннен тағы да яңы проектлер сақлаймыз, яңы ілмі-құлықлар сақлаймыз. Бізім келейік телеберулеріміздің бірсінде, біз кеше ақшы болсын республикадан беруде, Айна Черкесовамен хабарласуумузду карамагылыңыз. Good.
күшлі білесің, неза білді ойыңды. Терек болсаң сүйгенім, япырағым мен оның. Шешекеге айлансаң, иесі мен оның. Терек болсаң сүйгенім, япырағым мен оның. Шешекеге айлансаң, иесі мен оның. Ұзақ болдым юлдыздан, ярым мені көрмейсін. Келгенше мен ұзақтан, қарап енді білмейсін. Терек болып қалсам да, сенің үшін алдыңда. Ал шешеке болсам да, сенің ерген елінде. Білмегенлер сүйуді, көрмей кетер оны да.
Кадерли Олдаслар, сонымам бізім бұғынғы беруіміз соңына келді. Яқшылық тартып қалыңыз.